есеп және аудит мамандығына, экономист бухгалтер біліктілігіне арналған математика пәні. Сабақтың тақырыбы: туындының қолданылуы функцияның графигіне жүргізілген жанама. Өткен сабақты қайталау. Туынды дегеніміз функцияның x нөлге ұмтылғандағы шегі, яғни ол f'x деп белгіленеді. Туындының екі мағынасы бар. Бірінші, физикалық мағынасы. Берілген функциядан x нөлге нүктесіндегі туынды өзгеру жылдамдығын анықтайды. Бірінші ретте туынды қозғалыстағы дененің ту уақыт мезетіндегі лездік жылдамдығы. Лездік жылдамдықтан тағы бір рет туындатса, жылдамдықтан алынған туынды үдеу деп аталады. Геометриялық мағынасы. Y-тің f(x) функциясының x нөлге нүктесіндегі туындысы осы функцияның графигіне осы берілген нүкте арқылы өтетін жанаманың бұрыштық коэффициентіне тең. Яғни f(x) нөлге тең болады тангенс альфа тең қаға. Y-тің f(x) функциясының берілген нүктеде f(x) туындысы бар болатын болса, онда ол функцияның графигіне осы нүктеде жанама жүргізуге болады. Жанаманың теңдеуі түзу болғандықтан y-тен kx плюс v сызықтық функция ретінде іздейміз. Y-тен kx плюс v түзу теңдеуі бойынша бұндағы k тангенс альфа, яғни f'x функцияның туындысы. Бұдан y-тен функцияның туындысы көбейтілген x плюс v деген формула алуға болады. N нөлевой берілген нүктеде координаталары бойынша fx нөлевой берілген функцияның мәні мынаған тең. f'x нөлевой көбейтілген x нөлевой плюс v. Берілген функцияның өзінің туындысы мынадай болғандықтан v санын табамыз. V тең болады fx нөлевой минус f'x нөлевой көбейтілген x. V тең санын берілген теңдеуге қоямыз. Сонда y тең f'x нөлевой x плюс f'x нөлевой минус f'x нөлевой көбейтілген x нөлевой деген өрнек алынады. Осы өрнекті түрлендіру арқылы y-тен fx нөлевой минус f'x нөлевой жақша ішінде x минус x нөлевой жанама теңдеуі алынады. Жанаманың теңдеуін жазу алгоритмі. Бірінші, берілген нүктеде берілген функцияның мәнін есептейміз. Екінші, осы функцияның туындысын табамыз. Үшінші, осы туындының берілген нүктедегі мәнін есептейміз. Төртінші, осы табылған мәндерді берілген функция жанаманың теңдеуіне қоямыз. Сабақты бекіту есептері. Мысал, бірінші, y-тің x квадрат параболасының бірде бір нүктесіндегі жүргізілген жанаманың бұрыштық коэффициентін табыңыз және жанама теңдеуін жаз. Шешуі. Бірінші, осы функцияның берілген нүктедегі мәнін табамыз, бірге тең. Осы функцияның туындысын табамыз, f'x тең болады 2x-ға. Осы туындының берілген нүктедегі мәнін табамыз, 2-ге тең. Коэффициент 2-ге тең. Y-тен 1 плюс 2 жақша ішінде x минус 1. Яғни Y-тен 2x минус 1. Берілген функцияның формуласы менен жалпы түрімен салыстырамыз. Y-тен kx плюс v. K 2-ге тең, v минус 1-ге тең екенін көреміз. Мысал екінші, fx
тең болат x квадрат минус 5x плюс 6 функциясының x нөлі тең бір нүктесіндегі жанама теңдеуін жазық. Бірінші, осы нүктедегі функцияның мәнін есептейміз. 2-ге тең. Осы функцияның туындысын табамыз. 2x минус 5-ге тең. Осы туындының осы нүктедегі мәнін есептейміз. Минус 3. Төртінші, осы табылған мәндерді функцияның жанамасының тең формуласына қойып шығамыз. Сонда y-тен 5 минус 3x формуласы алынады. Бұл дербес формуланы жанаманың жалпы формуласымен салыстырамыз. K минус 3-ге тең, V 5-ге тең екенін көреміз. Сабақты бекіту сұрақтары мен тапсырмалары көшеміз. Бақылау сұрақтары мен тапсырмалары. Бірінші, берілген функцияларды берілген нүктедегі жанаманың теңдеуін жазыңыз. Екінші түрі, берілген нүктедегі жанаманың бұрыштық коэффициенті мен жанамасын табыңыз. Үшінші, V-ның қандай мәнінде мына түзу берілген функцияға жанама бола алады. Тест тапсырмалары. Әрбір функцияның бірінші координатасы, яғни x тең 1 болатын, P нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуін табыңыздар. Сабақты бекіту сұрақтары есептер мен тест тапсырмалары арқылы жүргізілді. Бағалау критерий. 9-10 өте жақсы, 6-8 жақсы, 3-5 қанағаттанарлық деп бағаланады.